отан сүй иманнан деген сөз бар. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадис деп те келеді, бірақ енді ғалымдар айтады, енді мындай сахих хадис жоқ, бірақ оның мағынасы дұрыс та, мағынасы сахих. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мынау Ухуд тауының қасынан өтіп бара жатып айтқан екен, біз Ухудты жақсы көреміз. Ухуд бізді жақсы көреді. Одан кейін Меккеден Мәдинаға көшер кезде мәжбүрлікпен ғой енді хижрет жасады, сол кезде мәжбүрлікпен қимай Мекке қаласымен қоштасқан екен. Сол үшін ол исламда, дінімізде мына отанды сүю деген бар, туған жерге деген тағзым бар. Қазақта айтады ғой, ер туған жеріне дейді, ит тойған жеріне дейді. Мынау тіпті біздің халқымызда мынау жылқы малы өте қасиетті ғой. Жылқы малының өзінде туған жерге деген сүйіспеншілік болады екен. Кезінде мынау абсент деген жылқы болған, Луговойда, қазіргі біздің Жамбыл облысы Луговой ауданында, сол кезінде маршал Жуковтың мынау әскери соғыстың аяқталуына байланысты әскери парадта мініп шыққан жылқының тұқымы екен. Оның әкесі арапта, шешесі ағылшын болып келеді. Сол абсент деген жылқы Луговойда, ол 13 мәрте әлемнің жаңа чемпионы болғанда сол жылқы. Сол жылқының бір мынандай бір оқиға болады. Осы Луговойдың халқы мына Америкаға шақыртып алады да, сол жақты арлауға. Сонда жаңа бір анау бензин құятын жаңа бекетте тұрса, сонда бір жылқыны көреді. Сол жылқыны барып қасына жақындаса, ана жылқы дейді, оқыраңданып кәдімгідей еміреніп сөйтіп көзінен жас шығып тұр дейді. Сонда жылқының егесі келіп американға айтады дейді, сендер кімсіңдер, мен жылқыма жақындамаңдар, жаңа жаман ойлаған ғой, жоламаңдар, неғып тұрсыңдар деп. Содан кейін айтты, біз осындай Қазақстаннан келген турист біз, неғып солай ма? Сөйтіп ана кісілер кетсе дейді, жаңа Луговойдың барған қазақтар, әлгі жылқы оқыраңданып жаңағыдай неғылады дейді, жайсыз. Анау егесі қайтадан шақырып алды, сендер кімсіңдер, қайдан келдің? Біз Қазақстаннан, Жамбыл облысы Луговой деген жер бар, сол жерден келдік, солай ма? Сөйтіп жаңа жылқының құжаттарын қарайды, құжаттарын қараса, бұл баяғы сол абсент деген жылқының тұқым екен да, тура сол не Луговойдан келген. Соң егесі айтты, мынау жылқы сендер танып тұр, мынау туған жерден келген мынау адамдар танып тұр, сендер келген кезде рахаттанып жаңа көзіне жас алып жатыр дейді, жас шығып жатыр дейді, сендер кеткенде жайсызданып жатыр дейді. Сөйтіп біраз сол жылқыны сипалап, сол жерде қазақтар жаңағыдай сол оқиға таңғалған екен да, мына мал екеш мал дейді ғой, мынау адамда да туған жер деген болады, отан деген болады. Ешкім туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас дейді. Қай жақта жүрсе де адам баласы өзінің туған жеріне, еліне деген сүйіспеншілік болады. Және ол жерде, елде ол туған жерінің суындай, туған жерінің ауасындай ауа болмайды екен.